Мергеге орай Ақтөбеде алғаш рет каноэ және байдаркада есуден өңіраралық жарыс өтті. Сайысқа Ақтөбе, Атырау және Батыс Қазақстан облысының спортшылары келіп қатысты. Ескекшілердің өнерін облыс әкімі Оңдасын Оразалин тамашылады. Аймақ басшысы сондай-ақ садақ ату клубтарының да жұмысымен танысты. Мына жерде стабилизатор деп аталады, бұл который садақ атқан кезде вибрацияны гасететін зат специально. Бұл уже как современный оптический прицел, выносной. Обязательно шыққан кезде расстояние қарап, ұзарып, қысқарылады. Қазіргі таңда облыс халқының 31.4% бұқаралық спортпен айналысады. Өткен жылы өңірде мұз сарайы, теннис орталығы пайдалануға берілсе, биыл 4 бірдей ауданда дене шынықтыру сауықтыру орталығы келушілерге есігін ашады. Республикалық спартакиадалар қорытындысы бойынша ақтөбелік спортшылар 17 команданың арасынан 7-ші орынға табан тіреп, бұрын соңды болмаған көрсеткішке қол жеткізді. Жастар хоккей лигасы ел біріншілігінде топ жарып, облыс тарихында алғаш рет ерлер хоккей командасы құрылды. Байрақты бәсекелерде жеңіс тұғырынан көрініп, көк туымыз бекке көтеріп жүрген спортшылар мен олардың жаттықтырушылары, салар дәгерлері мерекеде ерекше құрметке ие болды. Мен шын жүректен өздеріңді құттықтай отырып, ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Себебі мына саланы дамыту үшін өздеріңнің үлкен еңбектерің бар. Мен үлкен ризашылықпен осы жерде отырған ардагерлерімізге рахмет айтқым келіп отыр. Еліміздің, халқымыздың дүниезіне даңқын шығарған, атағын шығарған осы жердегі өзіміздің, еліміздің, халқымыздың сүйікті спортсмендеріміз отыр. Оның үстіне енді мына қазіргі таңда күні-түні осында еңбек етіп отқан жаттықшылар отыр. Сіздердің бәріңізді осындай кәсіби мейрамдарыңызбен құтты болсын деп айтқым келіп отыр. Жазғы универсиада ойындарының облысымызда ұйымдастыруы да өңір спортшыларының мерейін үстем етіп мәртебесін арттырды. Ақтөбеде жыл соңына дейін тағы бірнеше ірі спорттық шара өтеді деп жоспарлануда. Нақтырақ айтсақ, қыркүйектің 14-17 аралығында өңірде республикалық паралимпиада ойындары өтсе, 18-25 күндері ұлттық спорт түрлерінен республикалық фестиваль ұйымдастырылмақ. Гүлдан Абайқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.